Ассалаумағалейкум достар, сізбен бірге мен мистер Нурик. Достар, бүгін біздер дейтін такси бос ойнайтын боламыз. Достар, бастамай лайкыңызды басып және каналға тіркеліңіздер. В общем, мені қолдап жүрген адамдар бар екен достар. Бүгін көрдім. Комментарийға біреу жазып кетті, достар, мен сені қолдаймын деп достар. Давайте сіздер де қолдап лайктарыңызды басыңыздар достар. В общем, такси боста объявление жүріпті. Мынандай машина қосқан Koenigsegg. Осы машина түсіру керек енді. Ей, бұл тоқташ. Тоқташ хотя бы 2 икстен тоқташ. Я 2000 теңгені мә қыламын мен, айтшы. Мә, достар, істелмейді ары қарай. В общем, бүгін біздер достар алдында мен Урус алған болатынмын, бірақ мен видеоға түсірген жоқпын. Мен негізінде мен достар видеоға түсіремін. Просто ол видео салынбай қалыпты достар. Мә, мына Урусты, Урусқа турбо салдым достар. Бәрін істеп тастадым. Енді күнде машина алатын кезде видео түсіріп тұрамын достар. Оп. Кімді аламыз достар? Кез келген адамды қарап өткені менікі қанша болса 8-6 достар. Кез келген адам емес енді. Мысалы, мафия босты алмаймыз. Мафия бос 9-да нормально ғой. Мафия бос деген білесіздер ма? Ей. Мә, 9, 8-7 достар, қайсысын алайын? Менде 8-6, бірақ анау алмауым мүмкін достар. Генеральный директор, походу, Мермальд. А, достар, алынбайды екен. Алдындағыны алынып еді бір. Давай, рэпер сала салайық. Мә, рэперлер осы артқа барса ше, деңгей түсіріп тастай береді. Білмеймін. Давай, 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 давай. Урус, бас, бар жылдамдығыңмен. Бас. Давай, Урус. Алға. Сен керектен мықтысың деп айтпай-ақ қояйын, бірақ керектен қымбатсың. Ой, 3000 теңгені неғыламын? Күнге күнге 20 мыңнан табатсың, мынау 3000 теңге. Бәрі рэперлер. Жмоты бар. Менде барлық машинаны алған, просто Бугаттиді ғана алмай қалдым, ана алдыңғы Хэллоуин мерекесінде. Бәрін алдым, басқа бәрін алдым. Бір өзім әрқайын жүрейін да. О, кеттік. Жүре берейік алда жүре. Мына не? Қап-қара болған бір генеральный директор ма, бар ма? А, айтпақшы, мен генеральный директор қалмаймын. Ақшаны аз береді ғой, мә, қалай екенін білмеймін. Руш аэропорт дейді. Басышты. Давай, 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 давай. Давай, ей, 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 бұл жаққа емес, бұл жаққа емес. А, міне аэропортта. О, 8-6 достар. Мынау кім екен? Звезда ма? Әлде рэпер ме екен? Рэпер екен, рэпер. Я, кет, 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 кет. Давай, давай, давай. Былай бұрыламыз. И бұл. Ай, болды ау. Қоя қой деді ғой маған. Қоя қой ау деді. Қойсайшы деді маған. Ей, тұрсай, бот. Бәрі бот мына жақтағы ше, бәрі бот. Нубтар ғой білем. Не жүре алмайды, дұрыс көзіне қарамайды. О, 5000 теңге берді, жаңағыдан қарағанда нормально. Не дегенмен де деңгейі көп қой достар, өлгені көп. 20000 теңгеге не істейміз біз достар? Почти 26000, иә, 26000 болыпты, 27000. Анау қосып жатыр неше түрлі ақша. Мен таксиім. 5, 5, 5, доктор, докторлар 5000 теңге беретін еді ғой осы. Қайсысы анау үлкен екен? Бәрі үлкен екен. Осылап кетейік. Докторлар көп береді. Давай, давай, давай. Бұл машина, ойын, в общем. Мына жақта мен сияқты бір ұрушы. Міне тағы да бір бот, достар. Осындай боттарды құртады ғой. Осы боттарды алып тастайтын едім. Алып тастаса. Мә, айттым, 1,5-мен беру керек еді. Мана бот болмаған кезде 1,5-мен беріп, 5000 теңге қылып тастадым. Жаңа жақта 5-тің адвокаты тұрды. Алып кетпей ақ қояйық бірақ оны. Айтпақшылай, бұл жақтарда рэпер тұратын еді ғой, рэперлер тұратын еді ғой. Мә. Не істеді бұл? Мініп кетті ме? Мінген жоқ. Ауди, в общем, орнынан былай тұр. Бұл орныңа Урус келеді. Бір машина неғып тұр мына Ниссанның, алып тастаңдаршы. Оның орнына Урус келсін. Жаман Ниссандарыңды алып тастаңдар, вот. Тұрсын өстіп енді. Чё там Ниссан сатып алу керек ау деймін. Бірақ 150 куб керек. Мынаны алу үшін неше? 7060 дей ма? 7600 дей ма? Е, көп қой. Мынаны алсаған жақсы ғой мынаны. Мынаның да өзін. Қанша мынаның несі? 7,3 дейді. Мәссаған, мынанікі қанша? Вот дейдік. 7,8. Сонда бар болғаны 5-ақ не аз. Ой, мына Макларен тасташы. Феррари қанша екен, ә, Феррари? 7,2 дейді. Базар жоқ, базар жоқ. Мынау 5-те бір бәле ғой. Мынау 5, походу, ровно 5 ау деймін. 6,4 дейді. Өй, таста оны. 8,4 дейді. Мынау ең үлкен, достар. 1 602 000, 3000, қанша? 3200 теңге керек. Мынаған сондай ақша құртқан, қанша мынау? 1600 сом мынау, достар, одан екі есе қымбат. Сондықтан да мынаны алғанша, достар, ананы алыңыздар. Бірақ мынаның скорості көп, сол үшін ау деймін, походу, ең қымбаттап тұрғаны. Ал осымен, достар, мен видеомды аяқтайтын боламын. Достар, давайте Rolls-Royce-қа ақша жинайын ба, достар? Давайте жазып кетіңіздер. Менің видеоларымды көріп қолдап кетіңіздер. Ал давайте.